Менингит Қызылорда облысынан да шықты. Дәрігерлер 2 күн бойы тиісті емдік шараларды қолдансақ та 27 жастағы азаматты аман алып қалу мүмкін болмады дейді. Жұқпал дертке шалдыққан марқұммен қатынаста болған барлық адамдарды дәрігерлер тексеріп жатыр. Бұл өңірде тіркелген бірінші жағдай. Сондықтан дәрігерлер қазіргі таңда менингококк инфекциясымен күресу үшін облыстағы емханаларда тұрғындарға ақылы вакцина салуды бастап кетті. Кез келген адам өзіне өзі сақ болу керек, яғни ыстығы көтерілген кезде, басы қатты ауыратын болса, құсу жағдайлары болатын болса, яғни қандай да бір өзіне күдікті жағдай туатын болса, Қызылорда облысы вирусты аймаққа жатады деп, жатпайды деп кесіп айта алмаймыз, өйткені ол ауа тамшылы жолмен тарайтын болғаннан кейін ол барлық жерде болуы мүмкін.